Ауламыз базарға айналды. 12 шағын ауданда жайма базар аулаға дейін жайылған. Аудан тұрғындары бей-берекет сауда маңында қалыпты өмір сүру мүмкін емес. Оған себеп биліктің бей-жай қарауы дейді. Жеке меншік сектор ауласы базарға айналып жатыр. Мына жерде аяқ алып жүру мүмкін емес. Себебі қаптаған дүңгіршектер, дүкендер, оларға кіріп шығып жатқан адамдар мен тауар жеткізушілер таңнан бастап маза бермейді. Сіздер ойлап тұрған шығарсыздар, мен базарда тұрдым. Бірақ біз базарда емеспіз. Мен өзі 12-ші микрорайон, 7-ші дом. Артымда көріп тұрғандарыңыздай, 7-ші дом, 9-ші домның маңайы барлығы базарға айналып бара жатыр. Күннен күнге өсіп бара жатыр. Бір құмырсқаның илеуі сияқты, адам деген жетеді. Адам түгілі көлікті өте алмайды, ешкімді өте алмайды. Бір қызығы, бұл ауданның ресми базары аумағы бірнеше метр қашықтықта орналасқан, бірақ саудагерлер жұрт аялдамаларға қатынайтын жолдың бәрін сауда орны қылып жайма базар жасаған. Барлық кіріп шығатын жолдардың бәрі жабық, кіріп шығу мүмкін емес. Қыста мүлдем жүре алмаймыз. Жазым оқиға болса, құтқарушылар да жедел жәрдем де кіре алмай қалама деп қорқамыз. Түсірілім тобын көргеннен кейін саудагерлер көбейіп, бірден қарсы топ құрылды. Олар көліктерін дұрыс қоймайтынын айтып, барлығына тұрғындарды кінәлауда. Во-первых, все под рукой. Все под рукой. И магазин, и рынок. Мы даже иной раз и магазин не заходим. Покупаем здесь на рынке, потому что дешевле. Жергілікті тұрғындар болып жатқанның бәріне үреймен қарайды. Көліктерді тар аралықта қалдыру керек. Енді жаңа супермаркет қоқыстарын өз ауласын емес басқа жерге қалдыруда. Айтпақша, мұндағы санитарлық жағдайды ешкім қадағалап отырған жоқ. Кешкісін саудагерлер үйілген қоқыстарды бей-берекет тастап айналаны ластауын жалғастырады. Да, действительно, проблема. Расымен шиеленіскені өте күрделі мәселенің негізгі бөлігі сауда аумағы. Қазір орын алып отырған мәселе заңсыз орын алу. Елдер заттарын қойып жабайы сауда жасап отыра береді. Қазіргі таңда біз осы мәселені жер қатынастары бөлімімен қарастырып жатырмыз. Тұрғындар аудан әкімдігінде шынымен де сауда жасау мәселесі бойынша үнемі шағымданатынын айтады. Дегенмен бұны тоқтату олардың құзырында емес екен. Жер қатынас бөлімі тиянақты жұмыс істеп жатқан, тіпті есептегіштер мен контейнерлерді алып тастауға мәжбүрлеуге тырысқандарын айтады. Бірақ сонда да олар рұқсатсыз өз істерін жалғастыра берген. Қызық, сонда құзырлы органдар сауда жайын реттеуге қауқарсыз ба? Біз жақын арада бұл мәселені толық анықтайтын боламыз. Еркеғали Бекболат, Жандос Бақтұлы, Оксана Митюхина, Наталья Заяц, 5-ші арна.